14 жасқа толған балаларға арналған. Армысыздарды ақтағайын, Маңғыстау телеарнасының тікелей эфирінде мамандар сөйлейді хабары бейсенбілік кешке эфирді жалғастырады. Бүгін біздің қозғайтын тақырымыз құқық бұзушылықтың жалпы заң бұзушылықтың алдын алу жөнінде болмақ. Ол үшін біз әрине тақырыпқа байланысты арнайы шақырған меймандарымыз бар. Ендеше таныс болыңыздар. Ақтау қаласы полиция басқармасы аға жедел уәкіл полицияға лейтенанты Әбдіғапаров Айша Бибі және де Рахаев Нұрлан Ақтау қаласы полиция басқармасы жергілікті полиция қызметі бастығының орынбасары, одан кейін Ақан Көбесов Ақтау қаласы полиция басқармасы патрульдік полиция батальонының штаб бастығы. Қайырлы кеш, хабарымызға қош келдіңіздер. Алдымен енді құқық бұзушылықтың жалпы заң бұзушылықтың алдын алу жөнінде тақырып көтеріп отырғаннан кейін қаламыздың жалпы Ақтау қаласының криминогендік ахуалынан бастасақ әңгімемізді. Тоқталып өтсеңіздер, жалпы тұрақты ма, тұрақсыз ба, қандай баға бересіздер, сараптама жасайтын боларсыздар, сол жөнінде айтып өтсеңіздер. Солай, қазіргі таңда Ақтау қаласы көлемінде криминогендік жағдай бір қалыпты. Жалпы ағымдағы жылдың басынан қазіргі күнге дейін 1694 қылмыстық іс сотқа дейінгі тергеп-тексерудің бірыңғай тізіліміне тіркеліп, 1307 қылмыстық іс сотқа жолданып отыр. Яғни нақты жаңағы қылмыстық істің несі аяқталып, сотқа жолданды. Ашылу көрсеткісі 78.1% көрсетіп отыр. Былтырғы жылмен салыстырғанда 8%-ға жоғары. Сонымен қатар қазіргі таңда жан-жақты қылмыстың алдын алуға бағытталған жедел профилактикалық іс-шаралар өткізілуде. Атап айтқанда пәтер, мал ұрысы, стоп трафик, металл, сонымен қатар қалта ұрысы. Жалпы өткізіліп жатқан іс-шара көп, учаскелік полиция инспекторлерімен учаске жедел профилактикалық іс-шарасы, сонымен қатар жасөспірімдер арасында тоже ол бағытта да қылмыстың алдын алу, құқық бұзушылықтың алдын алу бағытында бірқатар жедел профилактикалық іс-шаралар өткізілуде. Иә, бірнеше енді профилактикалық шараларды тізбектеп шықтыңыз. Осы өткізіліп жатқан шаралар қаншалықты нәтижесін беріп жатыр? Жалпы біздің криминалдық полиция саласымен именно қазіргі таңда ұрлықтарға қарсы іс-қимыл жөніндегі 2024-2026 жылғы бағдарлама өткізілуде. Ол бағдарлама аясында қазіргі таңда бірқатар, яғни 15 жедел профилактикалық іс-шара өткізілді осы 10 ай 15 күннің ішінде. Нәтижесінде бұрын жасалған және өткен жылдар санатындағы 15 шақты қылмыс ашылды. Рахмет. Енді осы құқық бұзушылықтың алдын алу деп тақырыпты жалпылама алған кезде, оның ішіне жаңағы жасөспірімдердің де қылмысы тәртібі кіреді. Одан кейін жаңағы жолдағы жол ережесінің талаптарын сақтауы жүргізушілер тарапынан осындай да бағыттағы мәселелер кіреді. Менің мынадай бір сұрағым бар жасөспірімдерге қатысты. Жақында ғана осы әлеуметтік желіде бірнеше баланың ұрып жатқан видеосы әлеуметтік желіде тарады. Енді оны өздерің жақсы білесіздер. Осы мәселе бойынша айтып беріңізші, не болды, Нұрлан мырза? Қазір іс қалай жүріп жатыр? Ол балалар анықталды ма? Ата-аналар қандай жауапкершілікке тартылды? Армысыздар, құрметті көрермендер. Иә, өкінішке орай әлеуметтік желіде соңғы кезде шыққан бәріңе мәлім. Яғни Ақтау қаласында орналасқан білім беру ордасында бір баланы, төрт бала ұрып жатқан түсіп, талқылап, оны жедел іздестіру барысында осы Ақтау қаласы 19-шы шағын ауданда соңғы ашылған 24-ші орта мектептің оқушылары екені анықталды. Осы бойынша сол видеоға қатысы бар жасөспірімдердің барлығы жәбірленуші және күдікті жасөспірім балдар түгелдерлік Ақтау қаласы полиция басқармасына жеткізілді. Бұл бойынша қылмыстық іс қозғалды. Қазіргі уақытта тергеу, тексеру амалдары жүріп жатыр. Бірақ осы оқиғаға орын алған үшін, яғни жасөспірімдерді Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 127-ші бабы, яғни ата-ана құқығын тиісті дәрежеде немесе өз дәрежесінде орындамаған ата-аналарына жауапкершілікпенен айыппұл салынды. Сонымен қатар шұғыл дейді, жаңа экстерне түрде Ақтау қаласы әкімдігінің жанында әкімнің орынбасарының қатысуыменен жаңа қылмысқа видеода тараған жасөспірімдер бойынша балалардың құқығын қорғау комиссиясы отырысы болды. Сол отырыста сынып жетекшілері, ата-аналары, мектеп директорлары, тәрбие жөніндегі орынбасары, психологтар қатыстырылып, заңды шешім қабылданды. Яғни балдарды
бір жылға Ақтау қаласының полиция басқармасына тізімдік есепке алу жөнінде. Сонымен қатар, жексенбі күні болса да сол Ақтау қаласындағы 24-ші орта мектептің үлкен акт залында полиция басқармасынан өкілдер қатысып, ата-аналарға түсіндірме жұмыстарын жүргізді. Алдағы уақытта бұндай қылмысты болдырмау, алдын алу мақсаты бойынша. Жалпы Ақтау қаласында орналасқан білім беру ұйымдарында полиция, соның ішінде ЮНАН полиция қызметкерлерімен үнемі түсіндірме жұмыстары жүргізіледі. Бұл жерде де құрметті ата-аналар, сіздерге бір айта кететінім, осы балдарыңыздың жүріс-тұрыста тәрбиесіне мән берсеңіздер деп ойлаймын. Себебі осы олқылықтың кесірінен балдар осындай затқа душар болып жатады. Енді баланың ісі қай уақытта шала деп айтады ғой. Дегенмен де балалар осындай әрекеті үшін тек қана өздерінің жаңа ата-аналарын шығынға батырып қана қоймай, мектептің абыройына нұқсан келтіргендерін өздерінің де бір енді өмірлік тарихында бір жылдары полицияның есебінде тұрғандары да бұл бір күндері шықпайды емес, шығып қалады. Сондықтан қалай ойлайсыз, жасөспірімдердің тәрбиесіне, тәліміне қазіргі таңда не жетіспейді? Тәрбиесіне шыны керек жасырат жоқ, ата-аналардың жанды вниманиесі дейді ғой, жетіспейді. Себебі қазір соңғы уақытта күйбелең қутірліктің салынып, бәрінің қолында ұялы телефон, бақыламайды. Үйге келген кезде де шыны керек бір дастархан басында отырған кезде де, ас ішкен кезде де дастархан басында сөйлеп жақсы сөздер айту керек әке-шешесі. Болмаса аптасына бір рет практикаға енгізу керек. Балалардың жеткен жетістігін, кеткен кемшіліктерін мақтап, мадақтап, жақсысын жасырып, жаманын асыратын болу керек. Себебі қазір бала тыныш болса, ата-ана тыныш болса екен деп, ата-ана күндіз-түні жұмыс жасайды, соның қолында ұялы телефон беріп қояды. Бірақ оның қандай ортамен аралас жүргендер, қай жерге барып жатқандарын білмейді. Сол себептен жаңа олқылықтар кетіп атады. Жалпы баланың тәрбиесіне ата-ана жауапты, оны сірә ата-ана біледі, ал мектеп оның білімменен айналысу керек. Кейбір кездерде біздің ата-аналар шатасып атады, мектепке бердік, тәрбиесін беру керек деп. Менің ойымша, тәрбиеменен үздіксіз 24 сағат ата-ана өзінің тікелей міндеті болып саналады. Егер ондай болмаған жағдайда жауапкершілікке тартылады. Мысалы, қазір осы уақытқа дейін 1000-нің үстіндегі жасөспірім балдарды түнгі мезгілдерде, яғни 11-ден кейін бас парадан тыс жүргені үшін анықталып, Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 442 бабы, яғни 11-ден кейін далада жүргені үшін анықталып, ата-аналарына, заңды өкілдеріне табысталды. Жақсы, рахмет жауабыңызға. Енді бұл жасөспірімдердің мәселесіне біз алдағы уақытта тағы оралатын боламыз. Дегенмен де алдымызда штабтың бастығы отырғаннан кейін мына жол ережесінің талаптарын сақтамайтын жүргізушілерге қатысты да бір сұрақтарымыз бар, соны қойып өтсек. Қазіргі таңда Ақан мырза, енді мопедтердің жүрісіне заң қатаңдатылса да, бірақ оны басқаратын жасөспірімдер легі азаймай тұр. Өйткені мысал үшін айта кетейік, күні кеше Жаңаөзенде де бір осындай жағдай болып, мопедті басқарған үш бала ның біреуі қайтыс болып, екеуі жаңағы ауыр халде ауруханада жатыр деген ақпаратты естідік. Дегенмен де бұл енді Жаңаөзенде болған жағдай, бізде Ақтауда жағдай қалай? Қазір осы мопедтің осындай бір жаңағы жол ережесіне нұқсан келтіруіне байланысты, жол ережесінің талаптарын сақталмауына байланысты қандай жұмыстар атқарылып жатыр? Әрине, ең өзекті мәселелердің бірі болып мопедтер болып саналады. Қазіргі таңда мопед жүргізушілермен олармен жол қозғалыс ережелерін сақтау, бұзбау туралы әртүрлі кездесулер ұйымдастырылып, әртүрлі бейнероликтер ұйымдастырылып көрсетіліп жатыр. Оған қарамастан да мопед жүргізушілермен құқық бұзушылықтар орын алуда. Мысалға осы 2024 жылдың 10 айында 1400-ге жуық мопед жүргізушілері әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Сонымен қатар 1400-ден астам мопед құрылғылары арнайы айыптұраққа тұрғызылып, әкімшілік хаттамалар жасақталды. Оның ішінде 16 жасқа дейін мопед, 16 жасқа толмаған балалар да бар мопед құралын айдап басқарып жүрген. Негізінде мопед жүргізушін А1 санатындағы жүргізуші куәлігі қажет. Неше жастан бастап адамдар, жалпы азаматтар мопедті жүргізуге құқылы? 16 жастан бастап А1 санаттағы жүргізуші куәлігі беріледі. 16 жастан бастап алады. Ал сонымен қатар А-Б санаттағы жүргізуші бар, куәлігі бар тұлғалар, азаматтар кез келген уақытта мопед құралын жол қозғалыс ережесін сақтап жүргізуге құқығы бар. Айта беріңіз. Сол міндетті түрде ол А1 категориясы қажет болу. Өйткені
Бұл абыр санаттағы жүргізуші куәлігін алу үшін мопед жүргізушілер арнайы даярлықтан өтеді, сынақтар тапсырылады, жол қозғалыс белгілерін, ережелерін сақтау туралы сабақтар өтеді. Яғни арнайы оқудан өтеді? Оқудан өтеді. Жалпы бізде бар ма Ақтауда оларды арнайы оқудан өткізетін орталықтар? Бар, арнайы оқудан өткізетін мектептер бар. Оқу орындары. Оны оқып жатқан біздің жасөспірімдер немесе жаңағы сол куәлікті алғысы келетіндер бар ма? Әлде тек қана жаңағы сол мопедті ұнатқаннан кейін барып айдап жүргендер, жүргізіп жүргендер бар ма? Қызығушылық танып жүргізушілер де бар, айдайтындар. Кейбірлері сонымен жұмыс жасап жүргендер де бар мысалы. А былай енді көбіне А санатта категориясы барлар кездеседі. Түсінікті. Енді мысалы, тек қана мопед емес, жалпы жол ережесін сақтамайтын, жол ережесін талаптарына бағынбайтын бізде жүргізушілер жоқ емес, бар ол, жасырын емес. Көбінесе жүргізушілер тарапынан кететін кемшіліктер қандай? Ол енді кемшіліктер көбіне жылдамдық режимі. Асығыз, барлық асығыз, әртүрлі маневрлар жасау кезінде жол қозғалыс ережелерін бұзады. Соның салдарынан жол көлік оқиғалары орын алады. Мысалға статистикалық мәліметтерге сәйкес, 2023 жылдың 10 айымен есептегенде, биылғы 10-ға жуық әкімшілік хаттаманың саны артып отыр. Демек, құқық бұзушылықтардың саны, біз оны анықтап, тиісті әкімшілік жауапкершіліктері қарастырылып отыр. Ал жалпы мына көлікті, ішкілікті күйде, яғни мас күйде, алкогольді ішінде ішіп басқарғандар, оны тағы да бір мәрте қайталағандар тіркелді ме? Иә, ол көлік құралын мас күйінде басқарғандар, бір жыл қайталап көлік құралын мас күйінде басқарған жағдайда Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 346 бабы бойынша қылмыстық іс қозғалады. Әрі қарай сот органына жолданады. Бізге көрерменімізден WhatsApp нөмірінен хат келіп түсті. Сұрақ оқытуға рұқсат етіңіздер. Құрметті телекөрермендер, біз тікелей эфирде жұмыс жасап отырмыз. Егер де сұрақтарыңыз болса, WhatsApp нөміріне жіберсеңіздер болады. Жасөспірімдерге қатысты немесе мына жол ережесіне қатысты сұрақтарыңыз болса, тағы да жалпы криминогендік ахуалға байланысты Ақтаудың мына өтіп жатқан профилактикалық шараларға қатысты өздеріңіздің сұрақтарыңыз болса, көкейіңіз жүрген онда WhatsApp нөмірі 8701-482-1062 осы нөмірге жіберсеңіздер, біздер міндетті түрде тікелей эфирде оқып өтетін боламыз. Біздің алғашқы көрермеміз 16-шы шағын ауданда ТРК алдындағы пешеходтың светофорын адам басқанда қызыл жанатын неге қылмайды? Түнде, таңда да адамдар жүрмесе де қызыл жанат тоқтап, соны күтіп тұрамыз босқа дейді. Ол енді сізге қатысы бар ма? Бағдаршамдар жоқ па? Мен енді оны білмеймін. Егер де сізге қатысы болса, жауап беріңіз. Қатысы енді ойынша ұсынысын қабылданды, қарастырылымыз ұсыныс беріледі. Жақсы, түсінікті. Қазір бізде жаңа өзіңіз айттыңыз, бірнеше профилактикалық шара өтіп жатыр. Мал ұрысы бар, оның ішінде тағы учаске шаралары бар, қалта ұрлығы дегендер бар. Мал ұрлығы шарасының мақсатын айтып өтіңізші, ондағы мақсат қандай? Жалпы өңірде мал ұрлығы көп тіркелді ма былтырғы жылмен салыстырғанда? Жоқ, ағымдағы жылдың басынан бізде мал ұрлық дерегі тіркелген жоқ. Алайда өткен жылы бір мал ұрлық дерегі тіркелді, қазіргі таңда жоқ. Бірақ сол мал ұрлығы қылмыстарын алдын алу, жолын кесу, сонымен қоса заңсыз мал тасымалдау және ет өнімдерін сату фактілерін анықтау мақсатында және өткен жылдар санатындағы и бұрын жасалған қылмыстарды ашу мақсатында қараша айының 18 мен 20 жылдары аралығында мал ұрысы жедел профилактикалық шарасы өткізілді. Іс-шара барысында ветеринария саласы қызметкерлерімен тексеру жұмыстары жүргізіліп, біраз заң бұзушылықтар анықталды. Айта кеткенде Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 406 бабына сәйкес 7 хаттама жасақталып, 516.880 теңге айыппұл салынды. Сонымен қатар 408 бабына сәйкес 5 хаттама, әкімшілік хаттама жасақталып, 55.380 теңге айыппұл салынды. Және 484 бабына сәйкес 5 әкімшілік хаттама жасақталды. Сонымен қатар 2016 жылы орын алған мал ұрлық дерегі ашылды. Сол шаруа қожалықтарына учаскелік полиция инспекторлерімен бірлесе түсіндірме жұмыстары жүргізілді. Жаңағы таңбаланған, чиптелген малдарға тексеру жұмыстары жүргізілді. Іс-шара жалпы мал ұрлық қылмыстарының алдын алу жолын кесу болып табылады.
Рахмет. Нурлан Мырза, тағы да бір әлеуметтік желіде бейнеленген жазбаға келгім келіп отыр. Осы өткен апта болу керек, қателеспесем. Түнгі клубта, көңіл көтеру орталығында қызды аяусыз соққан жаңағы жігіттің, азаматтың видеосы тарады. Ол бойынша қандай жұмыстар жасалып жатыр? Ол азаматтың жеке басы анықталды ма? Қызға не үшін қол көтерді? Осындай сұрақтар бізді мазалап жатыр. Әлеуметтік желіге осы Ақтау қаласында орналасқан түнгі клуб ойын сауық, яғни көңіл көтеру орталықтарында түнгі мезгілде бейнеролик жарияланды. Яғни белгісіз азамат қыз баланы ұрып жатқан бойынша, бұл факт бойынша қазіргі таңда Ақтау қаласы полиция басқармасында қылмыстық іс қозғалды. Белгісіз қызды ұрған ер азамат анықталды. Қазіргі таңда ол ұстау амалдары жүргізіп ұстап, уақытша ұстау изоляторына тоғытылды, яғни орнатылды. Қазіргі таңда тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Ал жәбірленуші тарапқа сот медициналық сараптамасы тағайындалды. Алдағы уақытта қосымша айтатын боламыз. Яғни оның қол көтерудегі мақсаты, жалпы текетірестің не үшін болғандығы, себеп салдары белгісіз. Солай ма? Енді бір-бірін таниды. Жалпы тергеу амалда жүріп болғаннан кейін түгел тізілерге айтылатын болады. Жалпы анықталды адам. Бізге тағы көрмеймізден сұрақ келіп түсті. Шетелден келген автокөліктерге сақтандыру бола ма дейді. Транзит автокөліктерге ма? Оның қандай екені жазылмаған, шетелден келген автокөліктерге? Оның сақтандыру компаниясына барады. Егер де автокөлікті сақтандыруға рұқсат беріп, автокөлікті сақтандырған жағдайда болады сақтандыруға. Оның сақтандыру полисіне бару керек, компаниясына. Яғни сақтандыру несіне, компаниясына бару керек, солай ма? Түсінікті. Тағы да мен осы жол ережесіне қатысты мәселесіне оралғым келіп отыр. Енді сіз айтып отырсыз ғой, қазіргі таңда әлеуметтік желі арқылы түсіндірме жұмыстарын жүргіземіз, тағдамның бұқаралық ақпарат құралдары. Дегенмен де ол аздық етпей ма? Қазіргі таңда көшеге шықсаңыз, жолда әйтеуір немесе әлеуметтік желіні ашып қарасаңыз, бір-біріне соқтығысып жатқан көліктер, немесе бір-біріне жол бермей жатқан жүргізушілерді көруге болады. Біздер енді Ақтау қаласы патрульдік полиция басқармасы батальонымен әртүрлі жол көлік оқиғаларын алдын алу, жол қозғалыс ережелерін сақтау бағытында әртүрлі жедел профилактикалық іс-шараларын жүргізіп жатыр қоғам қоса. Енді түсіндіріп жатырмыз жүргізушілерге, құқық бұзушылық жасауға болмайтынын. Сонымен қатар Ақтау қаласы аумағында сергек жылдамдық өлшегіш құрылғыларын қойып жатырмыз, анықтайтын құқық бұзушылықты. Мысалы, сергекке дейін сіздердің жұмыстарыңызбен сергектен кейінгі жұмыстарыңыздың арасында айырмашылық бар ма? Жеңілдеді ма сергек қойылғалы жұмыстарыңыз? Сергек құрылғысын қойылғаннан кейін жылдамдық режимін сақтау бәсеңдетілді. Яғни жүргізушілердің арасында талап пайда болды. Талап пайда болды, тәртіп пайда болды. Түсінікті. Жаңағы бізде мынандай бір құрметті телекөрермендер, тек қана WhatsApp нөміріне телефон сұрақтарыңыз жазсаңыздар болады. Телефон соғудың қажеті жоқ. 18-ші А микрорайон, 3-ші дом астында түнгі клуб бар, тыныштық жоқ. Көлікпен қатты жүру, музыка ойнатуларда бар. Осыған шара қолданады ма екен дейді. Рахмет. Біз үнемі осы Ақтау қаласы полиция басқармасының жеке құрамы, жалпы полиция мақсаты қоғамдық тәртіпті сақтау, жол қауіпсіздігін қамтамасыз ету және халықтың тыныштығын сақтау болып есептеледі. Жаңа айтылған мекенжайды тексерілетін болады, бірақ бұғанға дейін де жалпы күнделікті наряд жіберіліп, халықтың түскен арыз шағымдары және өзіміздің анықтаған сондай түнгі мезгілдерді бұзатын, жаңағыдай түн тыныштығын бұзатын фактілер болатын болса, анықтап міндетті түрде жауапкершілікке тартатын боламыз. Түн тыныштығы демекші, осы қазіргі кезде сіздерді қателеспесем учаске шарасы өтіп жатыр. Осы учаске шарасының жалпы міндеті қандай? Тек қана осы қоғамның тыныштығы ма, әлде басқа да заң бұзушылықтардың алдын алуына бағытталған ба? Учаске профилактикалық іс-шарасы жылда өткізіліп тұрады және ұзақ мерзімді қамтиды. Осы эфирде пайдаланып айтып кеткім келеді. Учаске жедел профилактикалық іс-шарасы 16-шы қыркүйектен 16-шы желтоқсан аралығында өтеді. Оның негізгі мақсаты жаңа қоғамдық тәртіп,
және де халықтарға түсіндірме жұмыстарын жүргізу, соның ішінде бірнеше саласы келеді. Айтап айтатын болсақ, жаңағы есепте тұрған Ақтау қаласының полициясы есебінде тұрған қылмыс жасап, соларды тексеру және олармен профилактикалық сұхбат жүргізу, алдын алу, қылмысты жасамау болған жағдайда жан-жапсарын түсіндіру, азаматтық қару иелерін тексеру. Қазіргі таңда бізде осы 52-54 күннің ішінде профилактикалық шара кезінде 24 яғни қару иелерінің құқық бұзғандар анықталды. Қазақстан Республикасының 484 бабы бойынша жауапкершілікке тартып, қару иелері тәркіленіп алды. Сонымен қатар заңсыз қару тасыған 4 тұлға анықталды. Одан бөлек 2 факт анықталды, яғни темекі жаңа вейп сатқаны үшін бізде 297 бап бойынша іс қозғалып, Ақтау қаласында орналасқан ірі сауда орталықтарының сөрелерінен анықталып, қазір іс қозғалып жатыр. Бұл учаскелік инспектордың негізгі жұмыстарының мақсаты халықпен етене бірлесіп жұмыс жасау, өзін аймақтығымен таныстыру. Сонымен қатар қазір бізде смарт учаскелік пилоттық жобасы қосылды. Осы көрермендерге айтатын, учаскелік инспекторлармен тығыз жұмыс жасап, жаңағы смарт учаскелік WhatsApp желісіне қосылса, бұйырдегі негізгі мақсат сол жаңағы түн тыныштығы болмаса, жаңағы өздерінің шағын аудандарында болып отырған әртүрлі келеңсіз жағдайлар, заң бұзушылық болатын болса, жүзеге соқпай дереу жаңағы видеосын дәлел ретінде түсіріп, немесе дереу жаңағыдай хабар беру мақсатында шығаруға да болады. Жалпы учаскелік инспекторлары сол арқылы тікелей бақылай отырады. Сонымен қатар учаскелік инспекторлар әр аулаға барып, халықпен түсіндірме жұмыстарын жүргізеді және халықтың ойларында жүрген, көкірегінде жүрген жаңа құқықтық сауаттылығын арттыру мақсатында әртүрлі сұрақтарға жауап береді. Яғни бұл учаскелік профилактикалық іс-шарасы 16-шы желтоқсанға дейін созылады. Жаңағы айтқан жобаңыз смарт полиция, иә? Смарт, иә. Смарт полиция жобасы. Енді смарт учаскелік WhatsApp желісі арқылы. WhatsApp желісі. Полиция әуелден де халыққа жақын болу керек деген енді тапсырма бар. Былай да енді сіздер жаңағы халықпен етене жақын болу үшін тұрғындармен күнделікті жұмыстар жүргізіп жүрсіздер ғой. Жаңағы жоба смарт полиция, ол енді сіздермен халықты былайша айтқанда етене жақындата түсетін сияқты. Өйткені жаңағы видеоны 102-ге телефон соқпай-ақ, сіздерге келіп арызданбай-ақ, жаңағы WhatsApp нөміріне 24-те 7 жасап тұрған сол нөмірге бейне жазбаны жіберсе, онда сіздер бірден шара қабылдайсыздар. Түсінікті. Тағы да көрерменнен сұрақ келіп түсті, сізге қатысты сияқты. ГАИ болсын, милиция тоқтатып жатырса, біз телефонмен оларды видеоға түсіре аламыз ба? Қаншалықты заңды болады дейді? Әрине, түсіруге құқығыңыз бар, бірақ алайда полиция қызметкерлеріне ескертуіңіз қажет. Түсіріп жатқаныңыз туралы. Бірақ әлеуметтік желіге шығармастан бұрын оның жауапкершілігі бар. Азаматтық құқық бойынша егер де кейбірлер жаңа айтамыз ғой, монтаждап деп кейбір жерлерін қиып өзінің пайдасына жарататындай қылып әлеуметтік желіге жарияланады, ондай деректер бар. Полиция бірінші адам дейсіз ғой, иә? Сондықтан азаматтық тұрғыда иә, оның азаматтық құқығы бар. Оның бейне жазбаға түсіріп тікелей басшылығына әкеліп ұсынуға болады, көрсетуге болады, сол жерде заңдылығын қаралады. Яғни желіге жүктемей ақ солай шешуге болады. Солай да шешуге болады. Түсінікті. Одан кейін жаңағы екінші мәселе, сіздердің қазіргі таңда осы тұрғындар тарапынан кейде бізге де бір телефон соғып хабарласатын тұрғындарымыз болады, көрермендеріміз. Учаскелік полиция инспекторларының жетіспеушілігін айтып жатады. Яғни бір шағын ауданға немесе екі шағын ауданға бір-екі учаскелік инспекторлар ғана болады. Олар кей кездері мына жақта қоңырау түсіп жатса, екінші жағына жетіспей жатады деген сияқты өздерінің бір көкейіндегі мәселелерін айтады. Сонда сіздерде мамандар жағы қаншалықты тапшы немесе жетіспейді деген сұрақты ондайды? Әлде бұл көрермендер қателесіп отыр ма? Жоқ, бұл өте орынды сұрақ. Бізде қазір Ақтау қаласы полиция басқармасында нормативтік штатқа бар, яғни учаскелік инспекторлар, жауапты қызметкерлер және көмекшілері. Сонымен қатар айта кетейін, ювенальный полиция қызметкерлері, яғни ювенальный полиция қызметкерлері кәмелетке толмағандар, жасөспірімдер бойынша айналысатын болса, учаскелік инспекторлар ересектер берер жауапкершіліктерін, соның арыз келіп түскен шағымдарын сұрайды. Енді бұл жерде әр
участковый инспекторлердің өзінің нормативті қызмет атқаратын халықтың санына болып есептеледі. Ол енді бәрімізге жасырын емес, соңғы 10 жылда Ақтау қаласы көптеген шағын аудандар салынды және халықтың санында өсті. Бірақ енді дегенмен біз ант қабылдағаннан кейін, сапта тұрғаннан кейін қызмет атқаруға әрдайым дайынбыз. Алдағы уақытта енді штат көбейтеді, сапалы қызмет атқарамыз. Рахмет. Айша Бейбі ханым, мен мынандай бір сұрақ бар, сізге қойылатын. Интернет алаяқтықта қазіргі таңда қоғамның бір үлкен мәселесіне айналды. Өйткені алаяқтар желі арқылы, әлеуметтік желі арқылы адамдардың сеніміне кіріп, ақшаларын есеп шоттарына аударып, тағы да басқа бір алаяқтарға алданып қалған бізде ақталықтар болды, әртүрлі ақшаларын салып, әртүрлі қорларға. Осыған байланысты қазіргі таңда интернет алаяқтық фактілерін ашу бойынша, деректерін жөндеу бойынша қандай жұмыстар жүргізіліп жатыр? Иә, қазіргі таңда интернет алаяқтық өршіп тұрған заман. Ағымдағы жылдың басынан бүгінгі күнге дейін 149 интернет алаяқтық фактісі тіркеліп отыр. Оның 93-і сотқа жолданып, қазіргі таңда тергеп тексеру мерзімі аяқталды. Қазіргі таңда ашылу көрсеткіші 45-8% көрсетіп отыр. Бірақ алайда полиция тарапынан қаншалықты түсіндіру жұмыстары жүргізілсе де интернетке ондай жолға бармаңыздар деп видеороликтер көрсетіліп жатыр, бірақ соның өзінде халық қазіргі таңда ұрынып қалып жатыр да. Сондықтан да осы Ақтау қаласының тұрғындарына, қонақтарына, сізге банк қызметкерлері болып хабарласқан жағдайда да қандай қызметкер, банк қызметкері болсын, қоңырау шалып, сіздің шотыңызды осындай бұғатталайын деп жатыр, код келеді, айтыңыз деген жағдайда ешқандай телефонға жауап бермей, тікелей банк бөлімшесіне бару сұралады. Сақ болмаса, қазіргі заманда интернет алаяқтық өршіп тұр. Ашылған деректеріңіз бойынша, фактілеріңіз бойынша мысал келтіре аласыз ба біздің көрермендерімізге? Кішкене енді қызық болу үшін мысалы, мынандай жағдай болды, осындай ақшасын салып жіберген деген сияқты. Иә, бізде қазіргі таңда осы интернет алаяқтық қылмысын ашу бағытында 12-14 қараша аралығында антифраунд жедел профилактикалық іс-шарасы өткізілді. Сол іс-шараны өткізу барысында сол бір тұлға, күдікті тұлға 5 фактпен сондай банк қызметкері болып хабарласып, сізден осындай сома қаражат, банктегі қанша қаражат бар, өзінде соны айтатты адамға, вот адам содан кейін сенеді. Осындай қаражат сізге келіп түсіп тұр, банк қазір карточкаңыз бұғатталады, сізге SMS код келеді. Қазіргі таңда осы үлкен кісілерге, әсіресе пенсионер кісілерге, тез алданып қалатын кісілерге сондай факт. Ана кісі ойында ештеңе жоқ, жаңағы SMS кодты айтады, сонымен ақша ауада алаяқтардың қолына түседі. Бір сөзбен айтқанда, сонымен қазіргі таңда бір күдікті тұлға 5 фактпен басқарманың уақытша ұстау изоляторына қамалды. Ал ақша қайтарылды ма иелеріне? Оның бәрі тергеп тексеру аяқталғаннан кейін нақты ақпарат берілетін болады. Түсінікті. Тағы біздің көрмемізден сұрақ келіп түсті. Сәлематсыздар ма, мен мынандай бір сұрағым бар еді. Телефонмен сөйлесіп келе жатып, бізге полицейлер тоқтататын кездері болады. Сол қаншалықты заңды дейді? Енді көлік басқарып отырып, сұрақ түсініксіз. Телефонмен сөйлесіп келе жатып, көлік басқарып келе жатып дейді, бізді полицейлер тоқтатады. Бұл қаншалықты заңды дейді? Көрмеймін. Енді ол бәрімізге мәлім, ол көлік құралын басқару кезінде ұялы телефондарды қолдану қатаң тыйым салынады. Сондықтан полиция қызметкерлері жедел басқару орталығының қызметкерлерімен бейне камералар арқылы нұсқамалар беріліп тоқтатылады. Біздің көрмемізге түсінікті болған шығар деп ойдамыз. Иә, құрметтелі көрермен, енді оны жүргізуші болмасақ та кез келген тұрғын біледі деп ойлаймын. Жүргізуші болып келе жатып, көлік басқарған кезде телефон ұстауға болмайтын, қауіпсіздік белдігін тағу керек деген сияқты. Ақан мырза, түнгі рейдтер қаншалықты жиі жүргізіліп жатыр? Мысалы, сенбі, жұма күндері, жексенбі күндері. Әрине, ол өйткені қала сол күні тұрғындары ешкімге жасырын емес, демалады. Демалыс күндері, жұма, сенбі, жексенбі күндері патрульдік полиция батальонының қызметкерлері күшейтілген күйде қызмет атқарады. Күшейтілген күйде өздеріміздің регламентіміз бойынша
күшейтілген күйде қызмет атқарамыз. Рахмет. Нұрлан Мырза, жалпы біздің қазіргі таңда осы тұрғындармен енді сіздер учаске шарасы кезінде де, былай кезде де өте көп кездесесіздер ғой инспекторлық полициялармен. Жалпы біздің азаматтардың, тұрғындардың құқықтық сауаттылығы қаншалықты деңгейде деп айта аласыз? Қазір халық құқықтық сауаттылығы жоғары ма? Енді қазір интернеттің дамыған заманы, бұрынғыдай емес, кез келген заң әлеуметтік желіден алып барауға болады. Жалпы иә, сауаттылық тұрғыдан бар, бірақ заңды білмеген, заңнан босатылмайды дегендей, кейбір кісілер біле тұра да істеп жатады, болмаса істеген іс-әрекеттерін кейіннен өздеріне жауап беретіндей болып, жауап бере алмай жатады. Мысал ретінде айтатын болсақ, қазіргі Қасым Жомарт Тоқаев Кемелұлының таза Қазақстан акциясы қазір жүргізіліп жатыр. Біз соның кеше қорытындысы болды. Сол қорытындысы бойынша Ақтау қаласы қалалар мен республика көлемін салыстырғанда 5-ші орынды алдық. Бұл дегеніміз біздің Ақтау қаласы енді шүкір жоғарғы, бірақ әлде де осы тазалық мәселесі бойынша айтатын болсақ, тазалық мәселесі қоғамдық орында, ортақ пайдаланатын орындарды ластамауға шақырамын. Ол енді бәріне мәлім, жаңағыдай белгіленбеген орынға жаңағыдай мусор дейді, қалдықтарын тастау, болмаса әртүрлі енді заттар болады, жаңағыдай құрылыс қалдықтарын тастап кетеді. Бұл мониторинг жүргізіп отырамыз. Халықтар тарапынан бізге е-өтініш платформасы арқылы арыз шағымдар келеді, соған тиісті және сонымен қатар әкімшілікпен бірге осындай комиссия мүшесі құрылған, анықтап бірінші жаңағыдай дүкен сөрелерін болсын, аялдамалар болатын болсын, үй тараптары болатын болсын ескертеміз. Және кеше де осы үй, осы Ақтау қаласында орналасқан ЖЭК дейді ғой, корпоратив үйлерінің директорлерімен кездесіп осы түсіндірме жұмыстары жүргізілді. Жалпы сауаттылық бойынша біздің атқарылып отырған жұмыстарымызды осы Ақтау қаласының полиция басқармасының жеке жаңа әлеуметтік желісі бар, Маңғыстау облысының департаментінің Telegram чаты бар, Facebook арқылы түсіндірме жұмыстарын және полицияның атқарып отырған жұмыстарын күнделікті салып отырамыз. Қазіргі таңда бізде қоғамда вандализмнің бар екенін ешкімге жасырын емес. Вандалдар енді мына халықтың көп серуендейтін, халықтың көп шоғырланатын жерінде 15-ші шағын ауданда қоғамның мүлкін бүлдіріп кететіндер өте көп. Жаңағы өзіңіз отырып демалатын орындықтар, тағы да басқа бір қаланың әдемі бір сәнін келтіріп тұратын монументтерді шағып кететін кездер де болады. Вандализммен күрес жалпы қалай жүргізіліп жатыр біздің қалада? Вандализммен күрес енді ол үнемі жүргізіледі. Мына теңіз жағасында әсіресе бейнебақылау арқылы өткен жылы 4-ші шағын ауданда Скальный тропада сондай бір келеңсіз оқиға орын алды. Бұл жерде жасөспірім балдар мүлікті, яғни теуіп сындырғаны бойынша және сонымен қатар жаңағы Ақбота паркінде де сондай оқиғалар болды. Ана жанып тұрған фонарларды жаңағыдай тас лақтыру арқылы, сындыру арқылы ол адамдар анықталды, жасөспірім балдар. Енді санасына беру керек қой әр азаматтың. Біздің қаланың Маңғыстау, соның ішінде Ақмаржан Ақтау қаласы облыс орталығы болғандықтан қала қонақтары бар, өзіміздің тұрғындар бар. Таза ұстау өзімізге тиісті ғой. Жаңағы қонақ аз отыр көпсін айтты дейді. Таза болсақ келген қонақ та өзімізде еркін демалып жүруімізге ыңғай болады. Бірақ полиция тек қана полицияның ғана мойнында емес, сондай бір фактілер анықталып біліп жататын болса, әлі жаңағыдай бейне фото салып жіберсе шарасын алатын боламыз. Есірткімен күрес қалай жүргізіліп жатыр? Қазіргі таңда мына есірткі жарнамаларын, сілтемелерін жарнамалайтын жазулар, граффити жазулар дейміз ғой, әртүрлі қоғамдық ғимараттарда, әлеуметтік нысандарда, тіпті тұрғын үйлерде қара жазумен жазылып боялып кететін кездер болады. Омен енді полиция күнделікті жаңағы күресіп жатқанын біз көреміз әлеуметтік желіде. Дегенмен де олардың жазып кеткен жарнамаларын қашанғы полиция арттарынан тек кетіріп өшіріп жүреді? Бұған бір тосқауылға болмай ма? Жалпы есірткі деген енді ол ғасыр дерті деп айтсақ та болады. Бұл есірткі мен қазіргі уақытта психотроптық есірткі жарнамалары бойынша қазірге дейінгі 667-дей дерек анықталды. Яғни үйдің қабырғаларына, жартастарға жазып кеткен бойынша оны біз өшіріп жатырмыз. Тек өшіріп қана қоймай, сол волонтерларды, еріктілерді шақырып
үгіт насихаттарын жүргізіп жатырық. Осы бойынша жаңандай есірткі психотроптық заттарды жарнамалаған азаматтарды ұстадық. Олар бойынша қазір қылмыстық іс қозғалып, тергеу амалдары жүріп жатыр. Бірақ енді дегенмен де мына халыққа айтарым, осы алданбас екен, соған бармас екен, ермес екен. Себебі ана закладчиктер дейді болады. Соған көбінесе мына арзан қолақшаға еріп жасөспірім балдар кетіп жатады, бірақ оның ертең жауапкершілігі өзіне тікелей байланысты екен. Сол себептен сақ болған дұрыс. Енді ол жарнамаларды сіз былай жаңағы тұрғын үйлерге жазып кеткендерін кетіріп отырасыздар. Ал интернетте сайттарды бұғаттау бойынша ол сіздің құзыретіңізге кіре ме, Айша бебі? Сіздің бөліміңізге? Ол мен қазіргі таңда жалпы есірткі бизнесіне қарсы күрес бөлімі бар басқармада. Сол саланың қызметкерлері айналысады. Яғни сайттарды бұғаттау бойынша, иә, өйткені тек қана жаңағы далада немесе көшеде көру болмайды, оны барлық әлеуметтік желіде сайттардан да көруге болады. Біздің енді хабарымыздың аяқталуына санаулы минуттар қалды, сондықтан да көрерменге айтарларыңыз болса, жүргізушілерге айтарыңыз болса, жасөспірімдер, тағы да мына шаруа қожалықтарының иелеріне, кәсіпкерлермен сіздер күнделікті жұмыс жасап отырсыздар, мал дұрысына байланысты, осыған байланысты хабарымыздың 90-ауыз тобықтай сөзін шығарайық. Айтарларыңыз болса, мархабат. Так, құрметті жүргізушілер, жол қозғалысы ережелерін қатаң сақтауларыңызды сұраймыз. Жолдан өту кезінде, жаяу жүргіншілер жолдан өту кезінде белгіленбеген жерлерден өтпеуге, жаяу жүргіншілерге арналған өтпелерден өтуіңізді сұраймыз. Сонымен қатар жүргізушілерге қыс айлар келуіне байланысты автокөліктердің дөңгелектерін қыстық дөңгелектерге ауыстыруға қыстыққа дайындауларыңызды сұраймыз. Мен кешірім өтінем, қазір өзіңіздің қоштасар сөзіңізді айтарсыз, бізге көрмейміз дыбыстық хабарлама жіберген, соны тыңдап өтейікші, мүмкін жауап бере алатыныңыз бар. Ассалаумағалейкум. Сұрағым бар еді, көкейде жүрдім. Осы Ақтау қаласының ішінде келе жатып машинамен бағдаршамға жақындап қалған кезде, деді 2-3 метр қалған кезде, жасыл жанып тұрғанда, тақалған кезде жасыл марлай тіп кетіп, амал жоқ өтіп кетеміз. Соны қалай, заңдылығы қандай соны айтып жіберсеңіздер. Негізі заң бойынша светофорда, бағдаршамда секундомер болу керек па, әлде болмау керек па, оны жүргізушілер қалай біледі оны. Рахмет сізге, Мадияр деп тұр екен. Мадияр мырза, сізге қатысты сұрақ па? Сұрақ, иә, түсінікті сұрағыңыз. Мадияр мырза, бұл жерде енді жасыл бағдаршам жасыл түсінен соң бірден қызыл түсі жанбайды, өйткені бағдаршам жасыл түсіне дейін, қызыл жанғанға дейін бағдаршам жасыл түсі үш рет шыпылықтайды. Сонымен қатар қазір басым көпшілігі ауыстырылды. Қалған кейбір шағын аудандардағы бағдаршамдарды жаңа стандартқа сай, жаңа айтып жатырмыз, секундымен көрсетілетін бағдаршамдар орнатып жатырмыз. Жақсы, рахмет жауабыңызға. Одан кейін мынадай бір тілек жазып кеткен екен, көрмейміз. Қызметкерлердің қызметіне тек сәттілік, жасап жатқан қиын жұмыстарында аман жүрсін, бәрін түсінікті қылып айтып жеткізді. Осындай бағдарламада сұхбаттар көбірек болып арта берсін, дейді сізге тілектерін жолдаған екен. Нұрлан мырза, айтарыңыз болса, хабарымыз аяқталуына бір ақ минут уақыт қалды. Құрметті көрермендер, құрметті қонақтар, біріншіден сіздерге көп көп рахмет. Біраз ой бөлістік. Қазақтың біртуар батыры Бауыржан Момышұлының керемет бір айтқан сөзі бар: тәртіпсіз ел болмайды, тәртіпке бағынған құл болмайды, деп. Бәріміз заң аясында жүрулеріңіз шақырам. Мына ата-аналарға айтатыным, баланы 5 жасқа дейін тәрбиеле, 5-ден 15-ке дейін құлыңдай қылып жұмса, 15-ден кейін досыңдай болып сырлас, дейді. Осы сырласатын кезде балдарыңыздың тәрбиесінен көз жазып қалмаңыздар. Тәрбие тәлбесіктен басталады. Сол себептен сіздерді қорқыту емес, ескерту мақсатында айтып жатырмын, енді күнделікті нәрсе ғой. Осы еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын, қашанда тәртіппен жүрсек, бәрі де алдағы уақытта жақсы болады деп ойлаймын. Рахмет бәріңізге, зейін қойып тыңдағандарыңызға. Сізге рахмет. Уақытпен санаспай, тәуліктің қай уақытына қарамастан
елдің тыныштығы үшін, жалпы біздің ұйқымыздың тыныш ұйықтауымыз үшін, қауіпсіздігіміз үшін аянбай қызмет етіп жатсыздар. Сізге сондықтан көп-көп рахмет айтамыз, алғысымызды білдіреміз. Қиында күрделі әрі қызықты жұмыстарыңыз тек берекелі болсын деген келеді. Құрметті көрермендер, осымен біздің хабарымыз аяқталды. Мен өзіңізбен қоштасамын. Әрқашан Маңғыстау телеарнасымен бірге болыңыздар.